Бұл Олжас Оқастың Жапон автокөлігіне жасаған шолуы. Автоблогер елімізде сұранысқа ие автокөліктің артықшылығы мен кемшілігін, нарықтағы бағасын, сапасын, жолда жүру жылдамдығын және тағы басқа маңызды мәліметтерді қазақ тілінде тәптіштеп айтып береді. Осы жылы YouTube канал ашып, шындап іске кіріскен Олжас тұңғыш қазақ тілді автоблогер. Жалпы көрермендер үшін қызық екен байқадық, себебі қазақ тілінде әдемілеп түсіндіріп беретін тәптіштеп адам жоқ екен. Сондықтан бірден көрермендер де көбейе бастады десе болады. Осы көп болған жоқ. Жалпы YouTube-та арнамызды ашқанына бір айдан асты десек те болады. Шын мәнінде мықтап жұмыс істей бастағанға. Соның өзінде мінекей жақсылап жазылушылар көбейіп жатыр. Бұл қуантарлық жайт. Аптасына кемінде бір видео жүктелетін автоблогердің YouTube каналына жазылатын адамдардың саны күн санап артып келеді. Демек, каналдың дизайны, видеолардың сапасы, блогердің сараптауы жақсы. Олжас Оқас осымен тоқтамай, көрермендерді қызықтыру үшін түрлі жобаларды іске асыруды жоспарлап отыр. Мүмкін жазға таман бір көлікті алам, бір нашар көлікті. Сөйтіп оның нашар тұстарын видеоға көрсетемде, оның орындарын, детальдарын ауыстырып, мүмкін сыртын ішін жасап, интерьер, экстерьер дейді ғой, сол сияқты сыртын ішін жасап, оны мүмкін сатуға да мүмкіндік болатын шығар видеоға. Ол көрермен үшін әрине қызық қой. Осындай жобаларды іске асыруға болады. Сондай ақ жұлдыздармен кездесіп, олардың көліктермен танысып, олар қандай көліктерге қызығатынын білу, бұл да бір көрермендер үшін қызық дүние. Әлемде автокөліктер туралы қызықты шолу жасайтын блогерлер өте көп. Мысал ретінде көрші Ресей елін алайық. Ресейде бұл салаға деген халықтың қызығушылығы жоғары. Костя Академик, Жорик Ривазов сынды танымал ресейлік автоблогерлердің миллионнан астам аудиториясы бар. 1-2 жыл бұрын қазақ тілінде мүлдем бірде-бір YouTube арнасы болмаған деп айтса болады. Енді болған бірен-саран, бірақ шын мәнінде оған кірісіп, дем беріп, мықтап, шын көңілімен жасаған ешкім болмаған. Ал қазір осы саланы мықтап қолға ала бастағандай біздің әріптестеріміз. Соған да өзімнің кішігірім бір үлесімді қоспақшымын мен. Болашақта миллиондаған көрермен жинау менің басты мақсатым қазір. Оған жетеміз деп ойлайды, себебі Қазақстанымызда 17 миллионнан астам халық бар. Қарап отырсақ, 1 миллион жинаған арналар бізде бар екен Қазақстанда, бірақ олардың көбісі орыс тілді. Аңшылыққа шығу үшін қандай көлік ыңғайлы? Қымбат және арзан темір тұлпар туралы не білесіз? Оң жақ көліктердің қандай артықшылығы бар? Осы және өзге сұрақтарға жауап алғыңыз келсе, Олжастың YouTube каналына жазылыңыз. Сізбен қазақ тілді автоблогер автокөліктерге қатысты тың ақпараттармен бөліседі. Сымбат Ғалымбекұлы, Ильхам Аюпов, Жаңа күн.